Маңғыстау телеарнасындағы көп балалы ана байқауының аяқталуына санаулы күндер қалды. Көп құрсақ көтерген келіншектер бәсекесінің кезекті кейіпкері жаңаөзендік Әлия Аманқосова. Ол жолдасымен 7 қыз және 2 ұл өсіріп отыр. Отсек жастағы Әлия Аманқосованың 9 перзенті бар. Жетеуі қыз, екеуі ұл. Үлкені 18-де болса, кішісі 2,5 жаста. Оның анасы да 10 құрсақ көтерген екен. Көп балалы ана ұл қыздарының әр қайсының тәтті қылығы мен мінезіне дейін сүйсінеді. Әр бала өз несімен қылығы мен дейді ғой, әрбіреуінің әртүрлі мінезі бар. Барлығы да балабақшадан тәрбиеленіп шықты. Біздің осындай көп болғанымыз барлығына берсін, жақсы, ешқандай қиыншылығы жоқ деп айтам. Өзі балдар бір-бірін бағы өседі. Аллаға шүкір, ат кезінде ата-бабамызда көп балалы болып, қырда да далада жүріп те бақытты ғой. Қазір кеншіктерге айтатыным, ешқандай қорықпау керек. Ұрпақтарын көбейте берсін, осы Қазақстанның санын көбейтсін деп айтам. Әбішевтер әулетіндегі балалардың бәрі шетінен өнерлі. Мәселен, үлкен ұлы Абзал волейболмен айналса, 6-шы сынып оқитын қызы Кәусәр ән айтады. Ал 1-ші сыныпта білім алып жүрген қызы Ақерке би үйірмесіне қатысады. Өнегелі отбасы көпке үлгі болып отыр дейді. Әлияның жанұялық өміріне куә болып келе жатқан абысына. Қайным ол техникумда оқып, жақсы оқып, содан 2005 жылы бұл диплом алып, сол жылы үйленді бұлар. Сенекте тұрып атыр, келінім жақсы, жақсы отбасынан шыққан, сол енесі жоқ болса да атасын бағып, одан көп балалы болып, осындай дәрежеге жетіп атыр. Аллаға мың шүкір. Көп балалы ана байқауына қатысушылар 7 наурыз күні марапатталады. Телеарнамыздағы Төрледіңіз бағдарламасында қонақ болып, арнайы сыйлықтардың егер атанады. Айта кетейік, аталған байқауға осы уақытқа дейін қатысуға 300-ге жуық ана ниет білдірген. Мөлдір Батырбай, Бақытжан Ахметұлы, Дидар.